үкімет отырысында еліміздің қаңтар ақпан айындағы экономикалық дамуы қортынлары қаралды осы кезеңде жалпы ішкі өнімнің өсімі үш жарым пайызға дейін жеделдепті ақмола Павладар облыстары және нұр сұлтан қаласының нәтижесі жақсы ең төмен көрсеткіштер ақтөбе мен маңғыстау облыстарында жиында азық түлік қауіпсіздігі де талқыланды айтпақшы бұл бағытта 2022-2024 жылдарға арналған жоспар жасалуда бүгін оның жобасы таныстырылды қазір министрліктер мен әкімдер бағаны ұстап тұру үшін қосымша іс шараларды әзірлеу қажет бүгінде елімізде бар тауар қоры да айтылды статистикаға сәйкес 144 000 тонна ұн 900 мың тонна көкөніс аймақтағы қоймаларда тұр күріш қырық макарон 21 бір ал қант тоқсан мың тонна яғни ә азық түлік жеткілікті қант жеткілікті қосымша өндіріліп отыр және сырт жақтан тағы қосымша әкелініп жатыр күнделікті ол қор толықтырылып жатыр деген әңгіме ғой иә рас әлихан ә. ә асханұлы ахуал ә, ә, тұрақты керекті көлем бізде өзімізде бар Еш болмайды алаңдау үшін негіз жоқ деген сөз ғой негіз жоқ рас